Қырғызстан кісісі. Қырғызстан не ол? Қырғызстан ма? Кумаш, сен анау несің ғой? Ту Қырғызстан. Қызылорда, Қызылорда, Қызылорда. Қызылорда Иә. Десе, Қырғызстан шынында ма? Иә. Қазақ қой бұл да. Қазақпын ғой мен, оғалар. Сен қазақсың ба, не? Қазақ қой. Түрі просто Қырғызстан? андай жартылай өзбек, жартылай. Достар, біз ұтылып қалдық. Болды, Соны ұтылдым. Давай, шыға бер. Нормальный желание айтшы, біз істей алатындай. Давай, екеуің бірінші шаштан аласыңдар. Ей, болмайды онда. Әй, жай, ойна, ойна. Достар, бастыран десіңдер ма? Не дейді? Айтсайшы, ең бірінші күліп алып, потом айт онда. Бастыран тарайсыңдар деген. Не дейді? Бастары жабысқан дей ма? Ә, ладно. Бетіңдер екеуің. Давай. Давай, бетіңдер. Мен қазір Қамажай деген музыка қосам, екеуің. Соған билейміз ба? Қамажайдың құры. Соған біледі Қамажай. Екеуің. Алиса, стоп. Ойбай. Ә, менде бар Алиса, менде. Алиса, Алиса, поставь песню Қамажай. Поставь, сөйлейді екен. Қосты. Тұр. Алиса, громко выше давай. Мен сен аккаунтың ғой, өзің биле. Мен екеуміз ойнап отырмық қой, Влад. Қолда, қолда, қолда. Қазір Қолда, қазір қолда. мен андай не киіп алайыншы, ішіне киіп алайыншы бірдеңе. Хорошо? Окей, давай. Алиса, стоп, стоп, стоп. Болды, болды. Ей, Жоқ, жоқ, алдым стоп, жап, алдым. Ей, алдым жап, ей, алдым жап. Ей, алдым жап құрсын. Көздерім ай. Сөйлеме. Алды жапса үшке. Көздерім ай, ойбай. Ажар алдым. Алды деген несі, ол жоқ та ғой. А, жоқ па. Көріп тұр, жоқ екен, бардым бірақ. Давай, давай, болды, кеттік. Қазір тоқтаңыз. Достар, күтіңіздер. Мен шалбар киіп алайыншы. Мә, біртүрлі. Мен негізі мойындаған ерліге девушка молодец, жоқ таба деп, е. Мен мойын жаман молодец, мойындаған ерлік қой кәдімгідей. Кәдімгідей ерлік қой жоқ деген. Мынау да бар. А? Ал ой. Сен туша Алматыда жаңбыр. Алматыда жаңбыр құйып тұр. Ана, ке. Бол, сампо қой. Давай. Тез, тез.